Айталық Алматыда Көкбазарға қарама-қарсы бір ғимарат орналасқан. Онда бір кездері көпшілікке белгілі отандық мерзімді басылымдардың редакциясы болған еді. Мекен-жайын сұрасаңыздар, бұрынғы Горький 50 қазіргі Жібек жолы. Совет дәуірінде бұл ғимаратты қаламды сергеткендерге арнайлап салған тұғын. Жер төлесінде жеке баспаханасы да болған. Тәуелсіздік жылдары жекешелендірудің дүрмегі басталғанда журналистер бұл жерден қуылып далада қалды. Ал бұл жұмайтын мүліктің қожайыны кім десеңіздер жауабы сіз ойлағаннан да жеңіл қайрат сатып алды. Бұл оның тағдырына алаңдаулы ағайынға құлақ қағыс. Экс-президенттің інісі қаласа өз отырған түрмені де қызметкерлермен бірге сатып алатынына күмәніміз жоқ. Осы ретте күн түн демей капиталдық айтарумен айналысып жатқан комиссияның құлағына алтын сырға. Кім білсін, бәлкім Жібек жолы 50 мекен жайы бойынша журналистерді іздеп барар.